атом заттың ең кіші бөлшегі. Атомды зерттеу ежелгі Грецияда басталды. Онда атом құрылысына тек ғалымдар, ғана емес философтар да назар аударды. Алғашқы рет атом ұғымын біздің дәуірімізге дейінгі 5-4 ғасырларда ежелгі грек ғалымы Демокрит тұжырымдады. Ол заттардың қасиеттері, оны құрайтын атомдардың пішінімен, массасымен және басқа да сипаттамасымен анықталады деп болжады. 18 ғасырдың ортасында атом құрылысы туралы ілімді Михаил Васильевич Ломоносов зерттеді. Оның пайымдауы бойынша заттар элементтер немесе атомдардан, корпускулалар немесе молекулалардан тұрады деп тұжырымдады. Атомдар туралы ілімді ағылшын ғалымы Джон Далтон химиялық философия тарихы атты еңбектерінде одан әрі дамытты. Онда барлық заттар бөлінбейтін және өте ұсақ бөлшектерден тұрады деп айтылған. Ол бірінші болып атомдардың қасиеттерін, олардың өлшемдерін сипаттады. Сонымен қатар ең жеңіл атом сутек атомы және оның атомдық массасын бірге теңдеп есептеді. 1860 жылы Карлсруэ қаласында дүниежүзілік химиктер съезінде молекулалар мен атомдар туралы ілім бір жолата қабылданды. Атом ядродан және электрон қабығынан тұратын заттың микроскопиялық бөлшегі. Атом электрлі бейтарап бөлшек. Атомның ортасында оң зарядталған ядро бар. Теріс зарядталған электрондар ядраны айналып жүреді. Ядраның протондардан, оң зарядталған бөлшектерден және нейтрондардан бейтарап бөлшектерден тұратындығы тәжірибе жүзінде дәлелденді. Ядрода барлық оң зарядтар мен атом массасының көп бөлігі шоғырланған. Ядролық бөлшектер өте кішкентай, сондықтан олардың массасын килограммен көрсетудің маңызы жоқ. Реттік нөмір ядраның зарядына, атом ядросындағы протондардың санына, атомдардың электрондардың санына сәйкес келеді. Атом ядросының заряды протондар санымен анықталады және периодтық жүйедегі химиялық элементтің реттік нөміріне сәйкес келеді. Нейтрон мен протонның салыстырмалы массасы шамалас және массасы түгелдей терлік ядроға шоғырланған. Ядродағы протондар мен нейтрондардың жиынтық массасы бұл атомның массалық санына тең шама, ал нейтрондар саны мынадай формуламен анықталады. Атомның құрамын бұлай белгілеп көрсетеді. N – массалық сан. P – атом ядросының заряды. E – элементтік химиялық таңбасы. Мысалы, сутек атомының массасы бірге тең, атом ядросының заряды да плюс 1-ге тең болады. Барлық химиялық элементке реттік нөмір беріліп, әрбір элемент үшін атомның массасы есептелді. Химиялық элементтің реттік нөмірін біле отырып, оның атомының құрылыс сызба нұсқасын жасауға болады. Мысалы, біз кремний атомының электрондық құрылымын құрамыз. Электрондық қабықшалар доғарлармен көрсетіледі. Күкірт атомының электрондық құрылымын қарастырайық. Мұнда реттік нөмірлері 1-20 дейін химиялық элементтердің электрондық құрылымын салу сызбалары берілген.